Ассаламу алейкум, қадірмен көрермен, тікелей эфирде жаңалықтар, студияда Алмат Хамид. Алакөл ауданында жарты ғасырға жуық жөндеу көрмеген нысандар қалыпқа келтіріп жатыр. Жұмыспен қамтудың жол картасы аясында мәдениет үйі, мектеп, ауыларалық ауыл ішілік жолдар жасалуда. Бұл бағытқа 4 миллиард 717 миллион теңге бөлінген. Екі қолға бір күрек іздеген 1200-ге жуық тұрғынды еңбекпен қамту жоспарда. Жол картасы арқылы жаңарып жатқан бір нысан үш бұлақтағы мәдениет үйі. Іргетасы 1984 жылы қаланған. Содан беріп бірде-бір жөндеу көрмепті. Әбден тозған өнер ошағына қазіргі күні күрделі жөндеу жүргізіліп жатыр. Құрылыс жұмыстары мамырдың бірінде басталған. Жоспар бойынша тамыздың аяғында аяқталады. Іші сырты қажетті құрал жабдықтармен қамтылып, жаңа кейіпке енбек. Оған өңір қазынасынан 336 миллион теңге бөлінген. Нысандағы жұмыс 1-ші мамырдан басталды, осы тамыз айының 25-інде бітеді. Қазіргі нақты жүріп жатқан жұмыстар бұзу жұмыстары. Қырып, бұзып, жаңадан қойылу керек. Біздің фирманың 86 адам бар, және осы ауылдың жол картасы бойынша жұмысқа келген адамдар 86 адам. Ауылдағы безродных мектебі де құлаудың азақ алдында тұрған. Тозығы жеткен бұл нысанда жол картасымен қаржы бөлініп, жаңартылып жатыр. Жоспар бойынша үш қабатты білім ошағы жаңа оқу жылында қолданысқа берілмек. Заманауи спорт зал, асхана, жеке стадион қарастырылған. Құрылысына 80 жергілікті тұрғын тартылып отыр. Жол картасы бағдарламасы бойынша тез арада үшеге жұмысқа орналасып, талай жыл жұмыс жүрген болатынмын. Бұның алдында жұмыс жүргенің алдында осы мектепті жұмыс істеген. Өзім осы мектепті оқып, осы мектепті бітірген болатынмын. Ауылға жол түсіп жатыр, күрделі жөндеу жұмыстары жүріп жатыр. Өзімізде осы мектепке өркендесінде үлесімізді қосып жатырмыз. Жалпы Алматы облысында жұмыспен қамтудың жол картасын жүзеге асыруға 109,2 миллиард теңге бөлінген. Соның нәтижесінде аймақтағы еңбек нарығына сұраныс артқан. Бүгінде 5000-ға жуық жұмыссыз еңбекпен қамтылды. Жылдық жоспар 23000-ға жуық жетісулықты жұмыспен қамту көзделген. Қазір осы мақсатта 977 жоба мақұлданып, аудандарда жұмысы басталып кетті. Соның 53-і осы Алакөл ауданында іске асады. Қамжат Мұхамеджан, Абзал Нүсіп, Жетсу арнасы, Алакөл ауданынан. Облыста сауда нысандарының карантин талаптарын сақтауы әлі де бақылауда. Бұл жолы рейттік жұмыс Талғар мен Еңбекшіқазақ ауданында жалғасты. Талғар ауданында кәсіпкерлік субъектілердің 80% жұмыс істеп жатыр. Барлығы шағын және орта бизнес нысаны. Айта кетейік, аймақтағы әрбір мекеме жұмысы үнемі жергілікті биліктің тұрақты бақылауында. Рейд барысында халыққа қызмет көрсету орындары, ірі дүкендер мен бөлшек сауда базарлары тексерілді. Мұнда санитарлық талаптар толық сақталыпты. Шектеулі уақыт режимі де енгізілген. Келушілер қызуы өлшенеді, қорғаныс құралдарынсыз нысанға кіргізілмейді. Мы администрация рынка. Тәуіп базарының әкімшілігі осында инфекция жүріп жатқан уақытта жұмыстарын барынша күшейтті. Мұндағы таңғы 7-ден 10-ға дейін дайындық жұмыстары жүргізіледі. Дезинфекциялық раствор дайындаймыз, санитайзерларды уақытмен ауыстырамыз. Саудагерлерге 5 бетперде және медициналық қолғап күнделікті беріліп отырады. Еңбекшіқазақ ауданында 19000-нан аса шағын және орта бизнес нысаны бар. Арнайы құрылған мониторинг тобы бұл аймақтағы тұрмыстық техникалар сату дүкендерін, халыққа қызмет көрсету орталықтарын және тамақтану орындарын тексерді. Нәтижесінде Сабыржан супермаркеті сынақтан сәтті өтті. Әкімшілік касса қызметкерлерін бетперде қорғаныс құралдарымен қамтамасыз етіпті. Дүкенде санитарлық құрылғылар орнатылған, келушілер санына шектеу де қойылыпты. Еңбекшіқазақ районы с целью профилактики коронавирусной инфекции. Еңбекшіқазақ ауданында коронавирустық инфекцияның алдын алу мақсатында аудан әкімінің бұйрығымен 26 мобильді топ құрылған. Күн сайын мониторинг жүргізіледі. Жалпы рейдтік тексерулер басталғаннан бері 40 құқық бұзушылық факті анықталып, хаттама толтырылды. Барлығы сотқа жолданды. Нәтижесінде 38-іне айыппұл салынып, екеуі қамаққа алынды. Жалпы өңір аймақтарында індетке шалдыққандар саны азаймай тұр. Тіпті күн сайын деректер тіркелуде. Сондықтан рейдтік жұмыстар алдағы уақытта да қатаң түрде жалғаса береді. Меруерт Қыдырбайқызы, Адель Ақжаркенова, Ербол Атантелов, Жетісу телеарнасы. Ш
Шартарапқа шолу жасса, бүгінде әлемде 7 миллион 100 мыңнан аса адам коронавирус шықтырған. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметіне сүйенсек, індеттен 406 мың адам қайтыс болды. Дәрігерлер 3 миллион 467 мыңға жуық науқасты айықтырып, қатарға қосыпты. Әлем жаңалықтары келесі топтамада. Франциялық компания ұшақта жолаушылар әлеуметтік арақашықтықты сақтау үшін ерекше орындық жасап шығармақ. Ол Interspace Light деп аталады. Ерекшелігі бұрынғы үш орынның ортаңғысы өзгереді. Яғни онда екі адамды бір-бірінен бөліп тұратын қалқан қойылады. Бұл идеяның авторы Сафран Аэроғарш орталығы. Олар COVID-19-дың салдарынан әуе рейстерінің тоқтап қалғанына қапалы. Сондықтан тезірек ұшақ жұмыстары жанданып, туризм дамыса дейді. Қытайдың Гуанси провинциясы су астында қалды. Оған бірнеше күн жауған толассыз жауын себеп. Тасқын салдарынан жүздеген үй су астында қалды. Егіс алқаптары зақымдалған. Жергілікті биліктің мәліметінше табиғи апаттан $49 миллион шығын келген. Қазіргі таңда оқиға орнына жүздеген маман тартылып, тұрғындар эвакуацияланып жатыр. Синоптиктер жаңбырлы күн алдағы күндері де сақталады деп отыр. Солтүстік Осетияда 70 жастағы қария тастан үй тұрғызды. Ол екі қабаттан тұрады. Баспана ішіндегі жиһаздарды да шебер өз қолымен жасапты. Орындықтар ағаштан ойылған. Зейнеткер мұндай ерекше үйді салуға құрылысқа қажет қаржының болмауы себеп дейді. Сондықтан ол жақын жердегі таутастарды теріп пайдаланыпты. Топтаманы ғаламтор ақпараттармен дайындаған Амина Құдайберген, Жетісу арнасы. Ол қайратты, мойымас мінезімен баршаға үлгі. Үштөбелік ерікті Екатерина Середина, лидер кезет волонтерлық ұйымының үйлестірушісі. Үш жылдан бері өзгелерге көмектесіп, еріктілікпен айналысып келеді. Алайда бұл жолы көмекке өзі мұқтаж. Екатерина Середина қатерлі ісікке шалдыққан, мұны ол 2013 жылы біліпті. Ол кезде жасы 33-те болған, дәрігерлер бірден қалқанша безіне ота жасайды. Жалғыз бастана басы ауырып, балтыры сыздаса да қайғыға берілмейді. Өйткені кәмелетке толмаған жеткіншектеріне қарайласатын ешкім болмаған. Оларды бағу сырқат ананың мойнында еді. Саудаға шығып еңбек етті. Алайда араға 3 жыл салып, жағдайы күрт нашарлайды. Екінші рет пышаққа түседі. Прогнозы врачей. Онкология институтына барғанымызда бізге отадан кейін жазылып кетесіз деген кепілдік бере алмаймыз деді. 100% кепілдік жоғын жеткізді. Өйткені бұл ауру қай кезде өзін қалай көрсететіні белгісіз екен. Мысалы, бір уақытта еш жерің мазаламай жүреді, кейін қайта пайда болады. Дерт дегеніне көндіріп ақ жатыр. Соңғы жылдары ауру белгілері жиілейді, басы қысып, жиі айналатын болған. Алматыда тапсырған сараптамасы ми тамырларының өліп жатқанын көрсеткен. Әрі қарай медициналық тексерулер қатерлі ісік метастазануының жоқтығын дәлелдеген. Бірақ гемангиома, омыртқаға артық ет өсу, сонымен қатар дауысының қарлығуы сынды өзге аурулар өршіпті. Күзде алматылық эндокринологтарға қаралдым. Олар радиоактивті йодты қабылдау керек екенін айтты. Бірақ біз мұны білмедік. Маған оны ешкім айтпады. Біздің Қазақстанда мұндай ем түрі жоқ. Тек шетелде ғана. Бойындағы дертіне қарамастан 40 жастағы Екатерина Середина 3 жылдан бері лидер кезет еріктілер ұйымының белсенді мүшесі. Осы уақыт аралығында ол өзге волонтерлармен бірге жүздеген мұқтаж отбасыға көмектесті. Ал төтенше жағдай тұсында жетісулықтарға тегін азық-түлік, дәрі-дәрмек және бетперделер таратқан. Мұнан бөлек бірнеше рет жоғалған балаларды іздестіруге атсалысты. Катя сама также активно участвует. Катя барлық қайырымдылық акцияларына белсенді қатысады. Өзі демеушін іздестіріп, мұқтаж отбасыларға көмек таратады. Мысалы, төтенше жағдай кезінде 2 ай ішінде Үштөбеде 100 азық-түлік қорабын өзі үлестірді. Екатерина қазір үмітпен ғана өмір сүреді. Бойында жігер болса да, жалғыз өзі аты жаман ауруды жеңе алмасын біледі. Өйткені емі Эстония елінде. Оған қажетті қаражатты жұмыссыз ана бүгін ертең жинай алмайды. Егер Екатеринаға қолдау білдіреміз дегендер болса, экранда көрсетілген байланыс нөмірлеріне хабарласа алады. Амина Құдайберген, Бекзат Қажымұқанов, Жетісу арнасы. Қадірменді көрермен, әзірге айтар ақпарат осы. Біз өздеріңізбен 20:30-да тікелей эфирде қайта қауышамыз.